Есенсіз бе көрермен жетсу арнасының тікелей эфирінде отбасылық өмірдің қыры мен сырына арналған сыралғы хабары. Бүгінгі біздің тақырымыз байлық па, махаббат па деп аталады. Егер айтар ой пікірлеріңіз болса, хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 4757, ал Талдықорған қаласының коды 877282. Мен өздеріңізді бүгінгі студияның құрметті меймандарымен таныстыра өтейін. Асаба Азамат Алпысбаев және де жасана Амина Жанатбекқызы студиямызға қош келдіңіздер. Бүгінгі тақырымымыз байлық па, махаббат па деп аталады. Ең алдымен мынаны анықтап алайықшы. Жалпы махаббат дегеніміз не? Енді махаббат дегенге бүкіл әлемді айтуға болады ғой. Махаббаттың өзі әртүрлі. Ананың балаға деген махаббаты, екі жастың махаббаты, тіпті жер ана мен табиғатқа деген махаббат болады. Махаббат енді әрбір кішігірім жан-жағыңдағы тіпті қоршаған ортаның бәрін сүйу адамның жақсы көруі ғой. Енді өзіміздің осы жер бет құрайтын адамзат болғандықтан адамзаттың барлығына махаббаты болуы тиіс. Керекті. Ең бастысы жан-жағындағы өзінің қоршаған ортасы мен отбасын, ата-анасын жаңағы туған жеріне деген махаббат болу керек. Жалпы айтып жатырмыз, иә, анаға, әкеге, жаңағыдай досыңа, құрбыңа, иә, жаңағыдай осындай махаббаттар болады. Ал бүгінгі кеңінен талқыланатын тақырыбымыз жалпы қыз бен жігіттің арасындағы махаббат. Азамат мырза, айтыңызшы, жалпы қыз бен жігіттің арасындағы махаббат неден басталуы керек? Енді қыз бен жігіттің арасындағы махаббат ең алғашқы таныстығынан басталады ғой, енді әр махаббаттың иесі. Ең бірінші сыйластықтан басталған жөн деп ойлаймын мен. Енді жаңа айтып жатыр ғой қарындасымыз, әр түрлі махаббат болады деп. Соның арасындағы бүгін ерекше талқылайтын бүгінгі хабарымыз екі жастың арасындағы махаббат. Сондықтан мен енді ең бірінші алғашқы бірінші махаббат сыйластықтан басталса деп ойлаймын өз пікірім. Қазіргі таңда жаңағыдай айтып жатамыз, иә, шынайы махаббат жоқ. Иә, бұрынғы кездегі мысалы қозы көрпеш, баян сұлу, иә, еңлік пен кебек, иә, қыз жібек пен төлеген деп айтамыз, иә. Жалпы қазіргі махаббатты 21-ші ғасырдың махаббаты деп айтып жүргендер бар екен. Жалпы бұл оймен келісесіздер ме? Енді өзімізде сол заманның жастары болғандықтан әртүрлі бас пайдасына қарап үйленетіндер де болады. Махаббатпен де үйленетіндер болады. Мысалға өзімнен бастап алсам, өзім жаңағы махаббатпен үйлендім әрине. Себебі неше жыл жүрдіңіз жолдасыңызбен? Біз өзіміз бір жарым екі жылдай бірге. Екі жыл жүрдіңіз? Иә, жүрдік. Қазір тұрмыс құрғаныма уже 5 жыл болды. 3 баламыз бар, Аллаға шүкір. Оның барлығы мысалға ақшамен, байлықпен есептесіп, егер жаңағыдай жүріп бастаған болсақ, біз ол ұзаққа бармас еді деп ойлаймын. Себебі жаңағы алтын көрсе періште жолдан таяды дейді ғой. Махаббат бар жерде барлығын жеңеді. Бір бірімізді сыйлап, түсінісіп, бір біріміздің сезімімізге ешқандай кірбің келтірмесек, жаңағы отбасымыз осылай жақсы берекелі болып сақтала береді деп ойлаймын. Жалпы сіз жаңағы жолдасыңызбен жүріп жүрген кезде жаңағыдай сізге қызық болды ма, жаңағы ақшасы бар ма, үйі бар ма, көлігі бар ма деген сияқты? Жоқ әлде сіз мүлде ондайға қарамадыңыз ба? Жоқ, ол кезде менде ондай ақша жағы ешқандай ой білмеймін. Өзім енді ол кездегі жас мөлшеріме байланысты ма, бірақ сонда да. Неше жаста болдыңыз? Ол кезде 21-демін. Жаңағы өзім студент кезім, ол да мен де жолдасында студент болған. Ақша, байлық жағын әркімнің ойында енді табыс көзі жаңағы ақша болған жақсы ғой, бірақтан оны мен махаббаттың арасына түсірмедік. Біз өзіміз студент болып жүріп, өз табысымызды өзіміз жаңағыдай еңбегімізбен тауып, өзіміз кейін бір ой болған жоқ па, мен неге жаңағы ақшасы бар, жаңағы бай бір жігітке тұрмысқа шықпадым деген сияқты? Ондай ой болған жоқ, болмайды деп ойлаймын. Өз басымда енді жеке өзім үшін айтамын ғой. Себебі мысалға барлық дайын дүниеге тап болсаң, оның берекесі болмайды. Бәріне одан да өзіңнің еңбегіңмен жеткен ең жақсы ғой. Сол, иә, дәмдірек, тәттірек және өзіңе өміріңде бір артыңа қалдыратындай жаңағындай кішкене өзіңді
танытатындай, мысалға, бала шағаң, ар жағында, ұрпағың болады, соларға өзің жақсы бір үлгі боларлықтай болу керек. Амина, енді айтыңызшы, жалпы қазіргі кезде шынайы махаббат деген бар ма? Шынайы махаббат деген бар, әрине. Бірақ көп жастары қазіргі заманға осына болып жатқан жағдайларға байланысты көбі есеппен ғой. Сондықтан есеп жақсы, Амина, рахмет. Азамат мырза, айтыңызшы, жалпы қазіргі кезде айтып жатыр, я, Амина шынайы махаббатпен ешқандай жаңағы материалдық жағдайға қарамадым дейді. Енді қазір адал махаббат деген бар, амал махаббат деген бар. Енді адал махаббат деген жаңа Амина қарындасымыздың айтып отқаны, ол іштен кесіне, жағдайына, материалдық жағдайына қарамастан бірін-бірін тауып, үйленіп, жаңағындай дайын асқа тігіп қасық дегенмекші болмай. Бұл мал бас екеу болмай, мал екеу болмай дейді қазақта. Сондықтан екі жас үйленіп барып, бүкіл жағдайды бірге жасаған кішкене сол ыстығырақ бола ма деп ойлаймын. Енді жаңағындай қыз бала жаңағындай дайынға, көлігі бар, үйі бар, барлығы дайынға келсе, оның кішкене қадір қасиеті болмай ма деп ойлаймын. Сондықтан не болса да екеуі бірлесіп, бірігіп жасап, бірігіп жеңіске жеткен дұрыс па деп ойлаймын. Мен өзімде 23 жасымда үйлендім. Ол кезде енді әкетіп баратқан сондай бір ақшамыз жоқ. Аздаған көлігіңіз болды ма? Көлігім болды, бірақ көлігім болды. Қазіргі енді әйелім ғой, жұбайым, мен 6 жылдай уақыт жүрдім, ол кісі уақыт Алматыда. Көлігім болды, бірақ енді үйімде болды, бірақ кейіннен жаңағы үйленіп, үй болғаннан кейін де жағдайымыз одан да жақсарды. Жақсы көлік алдық, үлкенірек үй салдық. Сондықтан енді қазіргі... Сонда келіншегіңіз сіздің жаңағыдай тұрмыс құрарда жағдайыңызға қарамады. Ешқандай жағдайыма қараған жоқ. Ал қазіргі жастар, мысалы, менің танысым бар, иә, жаңағыдай екеміз сөйлесіп отырған кезде былай деп айтады. Бұрынғы жігітім жазды, бірақ мен оның жаңағыдай бетін қайтардым деген сияқты айтып отырды. Басқа жігіт кездестірдім, оның көлігі бар екен, мынада көлік жоқ деген сияқты. Сонда көлігі бар жігітті таңдап отырды. Жаңа қазіргі қоғамда осындай мәселе, мысалы, көп болып кетті. Осыған қалай қарайсыз? Ол енді үйдегі тәрбие ме деп ойлаймын. Үйдегі кейде ата-аналар айтады, барған жеріңді түгендеп ал, әкесі не істейді екен, анасы не істейді екен, жаңағы күйеу бала не істейді екен деп. Меніңше ол дұрыс емес. Барынша қарапайым болған дұрыс деп ойлаймын. Жалпы енді жаңағы айтқандай қайталап өтемін тағы да. Барынша өзін сыйласа, өзіне адал болса, жұмысы бар болса, ары қарай барлық дүниенің барлығы өзі келе ме деп ойлаймын. Бірақ ондайлар жоқ қой қазір. Мысалы қараңызшы, қазіргі кезде жаңағыдай отбасын құрғаннан кейін, иә, ажырасудың бірден бір себебі материалдық жағдайға келіп тіреледі, иә. Жаңағыдай әйел адам болғаннан кейін жаңағы ана болады, иә, жаңағы ұрпақ тәрбиелейді деген сияқты. Жаңағыдай материалдық жағдай жоқ болып қалса, бірден жаңағы қиындық туындап қалса, ажырасып кетіп жатады. Енді оған кішкене шыдам керек, төзім керек қой, жалпы енді. Сол шыдамай жатыр ғой. Шыдамай жатыр енді ол, кішкене қиыншылық көрмей. Мысалы, бір қиындық туып жатса, ер азаматтардың өздері де жаңағыдай ажырасып тастап кетіп жатады, иә. Енді барынша шыдамды болған дұрыс деп ойлаймын. Қазіргі жастар кейдегі өзіміз тойын өткізген кісілерді бір 6 айдан кейін сұрап қаламыз, жастар қалай, немерелі болайын деп жатсыздар ма десек, ой, жастар болмады. Үйленгеннен кейін 2 айдан кейін ажырасып кетті дегенде өзіміз біртүрлі болып қаламыз. Соған қарағанда енді ата-анасы қаншама жиған тергенін жинап, шашылып той жасайды. Барынша енді елді шақырып, қаншама халыққа дастархан жайып той жасайды. Сондықтан енді сол ата-ананың үмітін ақтау керек сияқты қазіргі жастар. Рахмет, Азамат мырза. Дәл қазір біздің редакторларымыз дайындаған бейнесюжетке назар аударсақ. Махаббат немесе байлық? Жасыратыны жоқ, қазіргі кезде сезімнен гөрі есеппен үйреніп жатқандарды жиі кездестіреміз. Бірі, махаббат сезімнің тұғыры биік, онсыз болмайды десе, екіншісі, махаббат үйленген соң жоғалады, ал байлық өмір бойы таусылмайды дейтіндерді жетерлік. Үйленудің бұл түрі көп жағдайда ата-аналардың, жеңгелердің араласуымен орналатыны өтірік емес. Яғни, ұпайы түгел ұтылмас дегеннің кері. Сананы тұрмыс билеген заманда шынайы махаббаттың жоғалғаны ма? Айтып жатады ғой, махаббат, сезімнің патшасы махаббат деп. Бәрі енді махаббатқа кеп тіреледі ғой енді.
Абай бабамызды айтып тұрғы, қазақтың ұлығыламасы, махабатсы, дүние босы деп. Байлыққа қызығып, сон бірінші махабатты сырып тастап, айтыр байлық болса, малышынып отырсам, махабаттың маған керегіне дегенде болып жатады өмірде. Өмірде бәрі болады ғой. Сол байлық үшін, өзінің жағдайы үшін махабатты сырып тастап өмір сүргенге, сол мысал махабатсыз бұна бас қосқанға мен өзім тікелей қарсымын. Байлық қолдың кірі дейді. Ақша да қолдың кірі деп жатады. Ол бүгін бар, ертең жоқ деген сияқты. Ал енді махабат болса, орыстарда да бір, мынандай бір қанатты сөз бар. С любовью шалаше рай дейді. С любимым человеком шалаше рай дейді. Мысалы, қай жерде тұрма, сен үй күйсі жүрсең де, өзіңнің сүйікті таза махабатпенен кездестірген адамын өмір сүріп жүрсең, мысалы, сол нағыз өмір деп есептеймін. Ал енді ешқандай сезімің болмаса, ол мысалы, мен сезімсіз үйленген байлыққа қызынған, қызығып қосылған өмірге мен қорқам. Бірінші махабат жақсы көр, өзің жақсы көр, сенді жақсы көрмес, жақсы көрсін. Өйткені ол сені оны жақсы көріп тұрсаң, ол сені жақсы көрмей, сенің мына ақшаңа дүниеге қызып тиетін болса, ертең басыңа күн туса, ол сенің басыңнан аттап кетеді. Белгілі бір жоспармен бас қосқан жұптар әлеуметтік жағдайды есепке алатыны белгілі. Баршылықта жанжал да болмайды. Өткен жылдың өзінде 60 мыңға жуық жұп ажырасқан екен. Осыдан 2 жыл бұрынғы жағдаймен салыстырып қарасақ, ажырасқандардың саны 5 мыңға аз болған. Статистика ортақ санның 25% ажырасуға материалдық жағдайдың төмендігі себеп деп көрсетеді. Тең-теңмен демей ме? Тарихқа үңілер болсақ, жас қызды 50-ді еңсеріп, 60-ты алқымдаған шалдар айттырып баратын. Яғни, бұл үрдіс бізге жат емес. Сезім жоқ жерде сана тіріледі. Есепке құрылған отбасының барлық шешімі саналы түрде шешіледі. Сезімнің жетегінде кетпейді дейді мамандар. Қымбатты көрермен, хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгінгі біздің тақырыбымыз байлық па, махаббат па деп аталады. Бізге хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында жазулы тұр. Жалпы Азамат Мырза, жаңағы ойымызды аяқтасақ. Жалпы қазір ер азаматтар, қыз келімшектер, қыз балалар жағдайы бар, я? Сондай көлігі бар, үйі бар жігіттерге қарайды, я? Дұрыс айтасыз. Ол жалпы дұрыс па негізінде? Негізі қазіргі заманда сол дұрыс болып тұр ғой. Жалпы қазір ер азаматтар жалпы жағдайын дұрыстап алып, жақсартып алып, жаңағы үйін алып алып, көлігін алып алып, бір отбасыны асырайын, бір отбасыны қалай болсын алып шығам деген қағиданы ұстанып, жаңағы үйленгеннен кейін кішкентай қиыншылық болса, екі баласымен, үш баласымен тастап кетпейтіндей ер азамат жағдайын жасап алған дұрыс деп ойлаймын. Ол жағдай бірінші жаңағы баспана. Сонда бүкіл жағдайды жасап алып барып үйленген дұрыс деп ойлаймын. Қазіргі жастарға енді. Бұрынғы енді ол кезде ауылда тұрды, қазіргі енді заман басқа ғой қазір. Сондықтан қазір енді бүкіл жағдайды жасап барып үйленген дұрыс деп ойлаймын. Қазір енді бірінші тудыратын ажырастық ол не? Отбасы, баспана. Қазір баспана жоқ үйленіп алады. Содан жаңағы тұрып жатқан пәтерінің ақшасын төлей алмайды. Содан ұрыс шығады. Сондықтан енді мен енді жалпы ер азаматтарға жағдайын жасап, жан жағына қарап. Ал махаббат жи? Енді махаббат жалпы енді сонда уақыты келе пайда болатын нәрсе ме махаббат? Абай атамыздың өзі айтқан ғой, махаббатсыз дүние бос деп. Енді махаббатты өз ретімен ғой енді ол. Сонда жаңағы жағдайды жасап аламыз, иә, содан кейін жаңағы үйленеміз, содан кейін махаббат келе ме әлде қалай? Махаббаттан бұрын ер азамат өзінің жағдайын жасап алған дұрыс деп ойлаймын. Содан кейін барып өзінің жаңағы махаббатын іздеп, сол махаббатымен қосылып, табысып, сонымен бақытты баянды ғұмыр кешсе. Өмірдің қызығы сол емес па? Рахмет Азамат Мырза. Амина, сіз Азамат Мырзаның ойымен келісесіз бе жалпы? Жоқ, келіспеймін әрине. Сол махаббатпен бастап, сол байлыққа, сол баспанаға бәріне бірге қол жеткізгені жақсысы болып тұр ғой. Себебі өз басымнан өтіп тұр мысалға, иә. Бізде басында баспана деген ол бәрін
өзіміз жана махабатымыз арқылы жеттік қой, бірге жүріп, бірге көріп, тыйын тебенге дейін құрап мысалға, я, оның бәрі қызықтырақ деп ойлаймын мысалға. Артқы өзіңнің ұрпағыңа да үлгіретінде жаңағындай. Олай дүниеге өзің, тек өзің ғана қол жеткізіп, одан кейін барып, басқа біреумен кездесіп, онымен махаббат құру деген, білмеймін, мағынасыз, бос сияқты. Дүниемен ғана кететін сияқты. Енді бұл жаңағы сіздің басыңыздан өткен оқиға, иә? Жалпы қазіргі кезде, мысалы, жастар бір-біріне күйем, сүйем дейді, жаңағы әдемі түрге, иә, жылтыраған киімге қарайды да, бір-бірімен отбасын құрып, жаңағыдай құрады, одан кейін жаңағыдай ажырасып жатады, иә, бармағын тістеп. Не болмаса, жаңағыдай ер азамат үйде жатады да, әйелін жұмысқа салып қоятындар да бар, иә? Ондайлар да бар, енді бірақтан ең адамның бір-біріне арасындағы сыйластық, сезім болмаса, ол, мысалға, тек қана адам, ол екі адам ғана болмайды. Өзінен кейін, мысалға, отбасында бала болады дүниеде, ол балаға да ол байлықпен ғана көрсетпейді ғой махаббатын, ақшасымен көрсетпейді. Өзінің жаңағы анасын әкесі сыйлап отырса, әрине баласты соған қарай махаббаттың не екенін түсінеді. Соған қарай ол келесі ұрпақта да махаббат деген осы екен ғой деп, ода да сондай сезім пайда болады. Сонда сіздің ойыңызша ешқандай жаңағыдай жағдайды жасамай, шын сүйіп тұрса, жаңағыдай отбасын құра беру дұрыс деп ойлайсыз ғой? Иә, әрине. Азамат мырза, сіздің ойыңызбен мүлдем келіспейді екен Амина. Сіз енді жаңа айтып отырсыз махаббат деп, енді сол махаббатпен үйленіп, сол баспана болмағанда, көлік болмағанда кішкене қиналған кездеріңіз болды ма өзіңіз сол кезде? Неге ерте асықтым, кішкене жағдай бар жігітке, жақсы жігітке тұрмысқа шықпадым деп, сондай бір кездеріңіз болды ма? Иә, әрине болады ғой. Ол мысалға бәрі бірден дүние саған алдыңа домалап келе қалмайды. Оған мен ойлаймын, ең бастысы сол махаббаттың алдындағы бір-біріне деген сенім, бір-біріне деген сыйластық деп ойлаймын. Дүниеге қарап, оның осылай бірден бізге осы баспана бола қалмады, көлік бола қалмады деп, оның бәрін алдыға салып отырсаң, отбасыңның ары қарай жақсы дамып, ары қарай үлкен отбасы болуына ешқандай нәтиже болмайды деп. Барлық қарагөз қыздарымыз, қарындастарымыз Амина сияқты емес. Мен бәріне төзем, мен бәріне көнем. Бірге табамыз, бірге жетеміз. Өкінші көрі ондай болмай тұр ғой, көрдіңіз ба? Амина қарындасымыз айтты, кішкене шыдадық, барлығы болды деп. Сол үйленгеннен кейін сол бір 2-3 жылда бір сондай бір сынаққа шыдай алмай ажырасып кетіп жатыр ғой жастар. Сондықтан енді мен жалпы оң солыңды танып, жағдайын жасап барып үйленген дұрыс деп ойлаймын. Өйткені қазір ол ертең өзіңнің ұрпағыңа да жақсы ма деп ойлаймын. Қасындағы балалар да қарайды, ертең мектепке барады, сол кезде жақсы киінгісі келеді. Сондықтан енді жалпы жағдайыңды жақсылап, ертең балаңды толық қамтамасыз ететіндей болу үшін жағдай жасап барып үйленген дұрыс деп ойлаймын. Қазіргі заманның талабы сол дейсіз ғой. Амина, айтыңызшы, жалпы бұрынғы кездері ата-бабаларымыз жаңа бір-бірін көрмей ақ, иә, кішкентай кездерінде ат астырып, солай ақ отбасын құрды ғой. Біз мысалы жаңағы солардың ұрпақтарымыз, иә. Жалпы бұл дұрыс па? Ол жерде махаббат болған жоқ қой мысалы? Махаббат болған жоқ, иә, бірақ ол кездегі сол замандағы кісілердің, мүмкін алдындағы ата-аналарының тәрбиелері мықты деп ойлаймын қазіргі заманға қарағандашы. Ол кісілер өздері солай түсіндірген шығар махаббаттың қалай болатынын. Сонда ол кісілер бізге былай айтатын ғой, жалпы махаббат деген келе-келе пайда болатын дүние деп, иә, бір-біріне бауыр басқаннан кейін, жаңағы бірге тұрып, жаңағы өмірді көргеннен кейін деген сияқты. Онымен келісесіз? Енді ол кісілер де біз қазіргі заман сияқты жаңағыдай қыздар мысалға қазіргі кездегі сияқты көп сыртқа шығып, әлеуметтік желі деген жоқ мысалға. Қазір бәрі сол әлеуметтік желімен танысып, сырт жақтардан, оқулардан, басқа жақтардан кездестіріп солай. Ал бұрынғы заманда ондай болмады ғой. Ауыл-ауыл арасының өзіне қаншама күн жүріп, түн жүріп жаңағындай солай алыс жерлерден кездесіп, сол себеп сол кездегі махаббат солай болған шығар. Ата-ананың ықпалы арқылы жаңағы бір-біріне атастыруы деген сияқты. Жалпы қазіргі қыздардың, жаңа ер азаматтың жағдайына қарап тұрмысқа шығуы дұрыс па жалпы? Дұрыс емес әрине. Барлық сол, бәрібір сол дүниеге қарай
Мысалы, кез келген атана да қызының жаңағы, жаңағы бай, я, мысалы, сондай жерге барғанын қалайды. Кез келген атана. Я, әрине, сонда ешкім өзінің баласын ертен жұрттан кем болмасын деп ойлайды. Бірақтан әркімнің өз санасына, жаңағы алдыға қойған мақсатына байланысты ғой, жан жағына қалай қарайды, қайс адаммен, жаңа қосылған адаммен қалай сыйласады. Ол барған жерінде мысалы тек қана жолдасы емес, оның ата-анасы бар. Соның барлығына, сол махаббатын тек қана күйеуіне емес, ата-анасына барына білдіру керек. Жан-жағына. Жалпы жаңағы әлеуметтік желі деп қалдыңыз, иә? Қазіргі жастар бірін-бірі жаңағы әлеуметтік желіден, иә, көрмей жатып, жаңағы танысып, сөйтіп кездесіп жатады, иә? Жалпы ажырасудың да бірден бір себебі жаңағы көбінесе әлеуметтік желіде танысқан адамдарда ажырасу көп болады екен. Жалпы Азамат мырза, айтыңызшы, осы әлеуметтік желі арқылы танысып, бірін-бірі сүйем, күйем деп жүрген адамдардың жаңағы махаббатын 21-ші ғасырдың махаббаты деп атауымызға бола ма? Осы пікірмен келісесіз бе жалпы? Жеңіл махаббат деп атауға болады. Жаңағы әлеуметтік желіде танысып, бірін-бірін көрмей жатып, сүйем, күйем деп үйленіп алады да, содан кейін бір-екі айға шыдамай ажырасып кетіп атады. Өзіңіз қалай танысып едіңіз келіншегіңізбен? Біз бір отырыс жиында танысқанбыз, содан телефон алмасып, уақыт өте келе бір-бірімізге хабарласып, сонымен кездесіп, біріншіден жаңағындай бірден махаббат болып кеткен жоқпыз, әңгімелесіп, бір-бірімізді танып, білісіп, содан кейін барып жаңағындай сезім пайда болып, содан арамызда жаңағы 6 жылдай уақыт жүрдік біз. 6 жыл жүрдік, ол кісі оқыды, танып, біліп, 7-ші жылға қадам басқанда үйлендік. Жалпы тәуба, қазір 2 баламыз бар. Аллаға шүкір, бақыттымыз. Дәл қазір ойымызды жалғастыратын боламыз. Қымбатты көрермен, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдап алайық. Саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Менің есімім Мариям болады. Ақтөбе қаласына хабарласып тұрмын. Саламатсыз ба, Мариям? Бүгінгі тақырыптарыңыз қызық болды, өзімнің пікірімді айтсам деп отырмын. Жақсы, тыңдап отырмыз. Махаббат па, байлық па дейсіздер ғой. Мен өзім байлықты таңдаймын, өйткені қазіргі таңда мысалға маған ақшасы бар, көлігі бар, үйі бар, бай қатты күйеу қажет болады. Өзім де сондай адаммен жүріп жүрмін, өйткені ертең. Мариям, не үшін, не себепті? Өйткені ертең күні мен дүниеге бала келсем, оның бар жағдайын жасау керек, ол менің жағдайым жасау керек. Сол үшін мен жақсы тұрмыста тұрғым келеді. Ал егер махаббат болмаса ше? Махаббат деген меніңше болса әңгіме. Ал егер де шынымен де бір жігітті сүйіп қалсаңыз, ол жігіттің жаңағы жағдайы төмен болса, сіз одан бас тартып кетесіз бе? Әрине, бас тартам. Мүмкін оған қарағанда ақшасы бар бір байдың тоқалы болатын шығар. Сонда сізге байлық маңызды болып тұр ғой, иә? Сізде жаңағы бай, ақшасы бар жігіт болса, сіз өзіңізді ол жерде жаңағыдай емін еркін сезінем деп тұрсыз ба сонда? Иә, өйткені ертең күні мен дүниеге бала келетін болсам, оның бар жағдайын жасауым керек. Ол жақсы жерде оқу керек, ол жақсы киіну керек, ол ештеңеден тарықпау керек. Сонда жаңағы өмірде басты ұрпақ деп ойлайсыз ба? Дүниеге әкелген баламның жағдайы жақсы болу үшін мен бәрін істеймін мысалға. Мен сондай адамға тұрмысқа шығуым керек. Ал егер де жаңағы ақша табамын деп жолдасыңыз үй көрмей, сіздің қасыңызда болмаса, сізге ешқандай жаңағыдай қиындық болмай ма? Бастысы ақша деп тұрса. Көрермен, рахмет хабарласқаныңызға. Ақша. Ардақ ағайын, бізде байлық па, махаббат па деген тақырыпта әңгіме өрбітіп отырмыз. Хабарласыңыздар, біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында жазылып отыр. Енді көрерменіміз хабарласып жатыр. Әмина, жалпы сіз көрерменнің ойымен келісесіз бе? Байлық деп жатыр. Қандай жағдай болмасын, байлық менің жаңағы болашақ дүниеге алып келетін балаларым жағдайы жақсы болу үшін деп жатыр. Иә, көрермен хабарласқан кісі қазіргі заманның нақ жастар екенін білініп тұр.
албырттық жас деп айтады ғой, жас кезіндегі мысалға. Мүмкін сол мен бұлмен де айтып отырған шығар. Бірақ расымен бізге жаңағы ақша қазіргі заманда тіптен, иә, өте қажет қой. Дұрыс айтып отырған сияқты меніңше. Қажет, қажет шығар. Бірақтан мысалға жаңағы кісінің алдынан, иә, осылай тұрмыс құрдым дейді. Бай жігітті тапты, соған тұрмысқа құрды. Бірақтан күн өте мысалға бір ортадан оны жақсы көріп, не өзі басқа біреуді ұнатып қалып жатса, не оған келіп өзін басқа бір жүрегін жаулап алатын адам кездесіп қалып жатса, бәрібір де махаббат жеңеді. Ой өзгеріп кетеді деп ойлайсыз ба? Ой өзгереді ол жерде. Сезімге мысалға ол ешқандай шектеу жоқ, ешкім оған кедергі жасай алмайды қанша орталарын. Рахмет, Амина. Бізге хабарласқан тағы көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба? Әзір мына адамның бойында ұят деген қасиет қалды болады. Қасиет қалды да ұят мекен дейді. Ұят бар жерде иман болады. Иманы бар адамда қанағат болады. Мына әзіргі жаңа сөйлеп отырған қыздардың несінде қанағат жоқ. Сондықтан олар ешкіммен баянды тұрмыс құра алмайды. Демек бұл қазақтың болашағы соңында бұлыңғырылып бара жатыр деген сөзге келеді мына күйде. Бұның ақыры жақсы емес, мына әркімнің ойлау жүйесіне кірген мақала. Көрермен, сіздің ойыңыз қандай? Жалпы екі жас қалай өмір сүру керек? Естіп отырсыз ба мені, көрермен? Иә. Сіздің ойыңыз қалай? Екі жас қалай бас қосу керек? Бас қосу керек. Ал бір бірін ұнатты ма, бір бірімен ұнатқаннан кейін оның тұрмыс деген, бұл өмір деген, ащы дұшы деген болады. Екеуі сендей өмір сүріп сол бәрібір сол бірінші ата енеге сол үйге барғаннан кейін келін болу керек, адал жар болу керек, балдарға ана болу керек. Сол міндет, сол қыз баланың негізгі басты міндеті ұрпақ өсіру тұғын жану. Жалпы бұрынғы біздің ата бабаларымыз бір бірін көрмей жатып, иә, ұнатпай ақ жаңағыдай отау құрып, о бесік құда деген болған, атастыру деген болған, иә? Иә. Оған көзқарасыңыз қандай? Ол нәрсе ол заман қайтып келмейді ғой, келсе сол заман дұрыс болар еді бірақ. Рахмет, көрермен. Қай жақтан хабарласып отырсыз, есіміңіз кім? Алматыдан хабарластым, Алматыдан. Рахмет хабарласқаныңызға. Болады, жақсы, рахмет. Азамат мырза, жалпы жаңағыдай қыз дарды айтып жатырмыз, иә, бай жігітке тұрмысқа шығады деп. Мысалы, қыздың да жағдайына қарап қалған ер азаматтар бар, жігіттер бар. Осы сұраққа қазір жарнамадан кейін жауап бересіз. Қымбатты көрермен, дәл қазір бізде жарнама, экраннан алыстамаңыздар. Ардақты ағайын, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба? Қайырлы кеш. Саламатсыз ба? Сізге амандық тілеймін. Мына пікір айтайын деп едім. Жақсы, тыңдап отырмыз. Байлық пен махаббат дейді. Енді ол заман дейді, адам заманға жабады. Заман бұзылмайды, адам бұзылады ғой. Жаңа қыздан Марианға өте нанып тұр. Қыз несін өте төмен түсіріп тұр. Даже ол тоқалдыққа дайын тұр баруға. Енді ол жақсы көрсе, қарға кетпесе, табынуға болады ғой, бірге өмір сүріп, бірге табу. Бірге табыс табу. Бірге құрастыруға. Сонда ол атама қалай тәрбие, отбасын тәрбие болып қой. Сонда. Сондай мен өзім ойлаймын, еркектердің дәрежесін төмен түсіріп тұр өте. Енді ол заман бұзылмайды, адам бұзылады. Ол денсаулық болса бәрін құрастыруға болады ғой. Сонда тәрбиеге байланысты деп отырсыз ғой.
Я тәрбиелеп сот отып, бұрындар келесір үнді фильмін көретін кедейді. Мен қазақтарда бай кедей. Кейбіреулерде ата-анасы бұзады. Анау кедей жарамайды мен қызыма, анау сондай деп. Бірақ екі жас сүйіп тұр ма? Ол қалғаны бәрін табады ғой. Ешқандай жағдайға қарамау керек дейсіз ғой, иә? Қарамау керек қой ол сонымен. Сіздің қызыңыз бар ма көрермен? Қызым. Бірақ сіңілдерім бар, несі бар, бірақ өзір бәрі көніп тиді и өмір сызып тұрды. Немеледе, ата-анам немеледері болсын, қыздары болсын, дары болсын, ол жас баймай ма, деп бір мақал бар еді сол сияқты. Ер бір дейді ма, әйел ақылды болса, қыз бала, ерді жоғары көтереді, талап табысты. Бірақ екі жақтан бірдей тәрбие бірдей болып. Жақсы, қай жақтан хабарласып отырсыз, есіміңіз кім? Мен Ғалия есімі, Жыландалы. Ғалия апай, көп рахмет хабарласқаныңызға. Ардақты ағайын, бізге хабарласыңыздар. Бүгінгі біздің тақырымыз байлық па, махаббат па деп аталады. Біздің байланыс нөміріміз 40-17-57. Азамат мырза, жаңағы сұрағымды айтып кеттім, е? Жалпы тек қана қыздар емес, е? Жаңағы жағдайға қарайтын. Қазіргі таңда жаңағы қыздың жағдайына қарайтын ер азаматтарда жаңағы көбейіп кеткен сияқты, осы жөнінде пікіріңіз. Жаңағы тәтеміз жақсы айтты ғой, жалпы ата-аналар деп бұл жерде. Қазір менің бір жақсы бір жолдасым болды. Жағдайы жақсы. Үйленемін деп шешім қабылдады, бірақ ата-анасы қарсы болды. Не себепті? Өйткені қыздың жағдайының отбасы кішкене төменде болды. Сонда тең теңмен деп тұр. Иә, өзім естігенім біздің жаңағы теңіміз емес. Содан екеуі отбасын? Екеуі айырылысып, жаңағы өздері араласатын жақсы жағдайы жасалған, ортадағы жаңағы кісілермен құда болып, солардың жаңағы қызын алып беріп. Жақсы, Азамат мырза, дәл қазір жалғастырамыз. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба? Иә, саламатсыздар. Саламатсыз ба? Мен сіздерге қосайын деген пікірім. Жақсы, тыңдап отырмыз. Бай, неге дүниеге неге қарап қалған ештеңе жоқ? Дүние деген табылады, денсау басаман, екі жас бақытты болса, жақсы болса, дүние деген табылады, өздігінен құралады. Мен бағана айтып отырған сіңіліңіздің сөзіне келіспеймін. Негізі. Енді ол айтады ғой, әлгі жетім жетілмей ма, жарлы байымай ма дейді. Ол дүние деген өздігінен құралады, екі жас бақытты болып жақсы болса. Қазақта бір сөз бар ғой, бас екеу болмай, мал екеу болмайды дейді. Ол сіңіліміздің сөзінде бүйтіп отыр ғой, ақша болу керек, дүние болу керек дейді. Әркім дүниені бастағанда мүлдем бастаған жақсы. Мысалы көрермен, айтыңызшы, мүлдем жағдайы жоқ, ақшасы жоқ, бұл жерде махаббат сонда қайда қалады? Ол енді екеу жақсы болса, ол дүние бәрі табылады деп отырмын ғой мен. Махаббатта сол екеу мысалы бір-бірін сүйіп қосылса, ол махаббат дегенің содан ары қарай ол дүние де табылады, үй де болады, екеу жақсы болса. Қазір мысалы сананы тұрмыс билеген заман ғой. Енді ол сананы тұрмыс билеген заман болғанда да енді кішкене мынандай адам имандылықта, қазақылық тәрбиеде болса, ол бәрі болады деп ойлаймын мен өз басым. Негізі ең бастысы имандылықта болу керек адам, сабырлы болу керек. Жақсы, рахмет көрермен хабарласқаныңызға. Азамат мырза, жаңағы досыңызды айттыңыз, иә? Жалпы бұл досыңыздың жаңағы іс-әрекеті дұрыс па? Өзінің сүйгенінен бас тартып, иә? Бұл жерде енді шешімді досым қабылдап тұрған жоқ, ата-анасы қабылдап тұр. Бұл жерде енді ата-анасы қалай айтты, солай болды. Жалпы ата-анасының ойы дұрыс па? Екі жасқа үшінші тараптың араласуымен болып тұрған махаббат болып тұр ғой сонда. Қолдан жасалған. Жағдайы қазір жақсы, жақсы екеуі енді былай қарап тұрсаң, жаңа махаббат деп отырмыз, екеуі бәрі бар дейсіз ғой қазір. Барлығы жағдайы жасалған. Қазір 2-3 баласы бар. Жақсы. Жақсы. Бізге хабарласқан тағы көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Алло. Саламатсыз ба? Алло, қайырлы кеш. Сәлеметсіздер ме? Саламатсыз ба, Раушан апа? Ой, жадырап отам, қалдарымыз қалай? Жақсы. Бүгінгі мынау бір керемет тақырыпты көтеріп отыр екенсіздер.
Мен айтар едім, байлық деген қолдың кірі жылса кетіп қалатын. А махаббат деген мәңгілік болу керек. Жаңағы біздің уақытымызда оның машинасына, оның байлығына, оның жаңа ақшасына, оның қызметіне ешқандай да қарамаппыз. Нағыз махаббат сол деп айтамын. Ол кезде қыздар мен жігіттердің жаңағындай тәртіптері, ар-ұяттары мықты болатын. Біз қыз кезімізде жігіттер жоламайтын. Даже қолымызды ұстау деген, жаңағы жақындасу деген, ондай деген жоқ. Қазіргі кезде мына тауық махаббат па, не махаббат екен түсінбей қалдық. Жаңағы бір телефонмен бір қыз хабарласып жатыр. Біз қалаулынан шаршап жүрсек, жаңағы қыздың айтып отырған не нәрсе? Ондай махаббат керек болса, жігіт керек болса, күйеу керек болса, қалаулымға барсын жаңағы қыз. Ол қалаулымда жаңағы қыздар бір 5-6 күйеуден шыққандай, анау жігіттер 5-6 әйел алып тастағандай қай-қайдағы бір әңгімелерді көтеріп осы жерде қатып отырған нервімізге жетті жаңа жүйкемізге. Сондықтан да ол не тәрбие беріп жатыр, не мақсатпен сол қалауымды көрсетіп жатыр. Бір шайпау жігіттердің өз әйелдерден дары салғыласып неше түрлі әңгіме сөздерді айтады. Енді осы қыздардың үйленетін уақытта бір жасырын жаңа дүниелер неден ашық телеарнаға жаңа ұялмай қызармай айтып отырады жаңағы. Енді мен онымен аузым бармайды оған. Сондықтан да қазіргі кезде тауық махаббат деп ойлаймын. Даже махаббат жоқ. Енді кішкене мынау тәлім тәрбиені заманымызға қарай ма білмеймін. Енді жаңағындай қалаулымды жауып тастау керек еді. Білмеймін оны қосылайық дей ма, бірдеме дей ма, солардың бәрін қосып қосымша тағы одан да өткен хабарларды беріп жатыр. Ол қандай тәлім тәрбие беріп жатырмыз жастарымызға? Рахмет, Раушан апа, хабарласқаныңызға. Ардақ ағайын, біздің редакторларымыз тағы бір сюжет дайындаған екен, экранға назар аударыңыздар. Көріп алайық. Махаббат деген ол сезім, қай кезде болмасын жыр ғып айтылып, хикая боп жазылып келген. Кешегі өткен тарихымызда ауыз әдебиеті арқылы ұрпақтан ұрпаққа жеткен Қозы көрпеш пен Баян сұлу, Қыз жібек пен Төлеген, Еңлік пен Кебектің сүйіспеншіліктері, адалдықтары нағыз махаббаттың айғағы емес пе? Махаббат дүниенің ең асылы жалғанның кіршіксіз сезімі болса, ұлы сезімге адал, сертке берік жандар жетерлік. Олар бастарына қандай қиындық түссе де төзет. Тек армандары сүйіп қосылған адаммен бірге болу. Бұл екі жүректің біріккен одағы сенімділіктің бастауы. Қандай жағдай болмасын өмірдің ашшысы мен тұшшысы, қайғысы мен қуанышы, қысқасы тауқыметтің тәлкегі шын ғашықтар үшін еш ауыр келмейді. Махаббат адам жүрегін нұрлы шаттыққа бөлеп, рухына қанат бітіреді. Ұлы ақын Абай атамыз махаббатсыз дүние бос деп жырласа, Шәкәрім Құдайбердіұлы ғашықтық бұл махаббаттың ең үлкені деп баға берген. Адам кеудесіндегі бүлкілдеген бір тілім етті шынай сезімге толтыру біздің қолда. Сондықтан 5 күндік мына жалғанда әр күнді махаббатпен өткізу әлде қайда маңызды. Себебі махаббат мәңгі ертегі. Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба? Саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Тыңдап отырмыз көрермен. Сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба? Махаббат па, байлық па дегенді көріп отырып, жаңағы Ақтөбе қаласында сөйлеген қызымның сөзін қолдамаймын. Бұл деген барып тұрған азғындық. Азғындық. Маған байлық керек дейді, жиген күйеуі банкрот күшесі, екінші байға үшінші байлық қолап кетеме, қайда кетіп барадымыз біз қазақ халқы. Осымен бар ұрпағымызды құртамыз, ұрпағымызды жоямыз. Махаббат бар жерде, сезім бар жерде, Алла жүрегінде иманы бар жерде, Алла тағала құр қоймайды, ертең береді оларға. Бала деген байлық, байлық, ұрпақ жалғасқан жерде ешқандай жоқшылық болмайды. Мен айтайын дегенім, осы ондай азғындыққа жол бермеу керек. Көрермен, қазір ол қыздар ғана емес қой, ер азаматтарымыздың өзі де сондай болып кетті ғой. Бұған қалай қарайсыз? Ер азаматтар, ондай болып кеткендер бар шығар. Бір ондай азаматтарды да мен қолдамаймын.
Қай жақтан хабарласып? 100 теңге тапсын, 10 теңге тапсын. Оқшатып оны, оқшататын үйдегі әйел ана. Жана, менің алдында сөйлеген кісіге де қосылам. Тауық мен әтеш боп кетті бұлар. Ал қалауымдағы, жаңа дұрыс айтты. Үйіндегі асырып отырған тауығың көршінің әтешіне тұрағанша жолатпайды. Сонда бұл не? Әтеш пен тауық боп кетті ме? Қайда кетіп қалды біздің жастар? Қай жақтан хабарласып отырсыз көрермен? Есіміңіз кім? Алматы облысынан Арқарлауына Кемелбек Мамырбекұлымын. Рахмет Кемелбек аға, хабарласып ой бөліскеніңізге алғыс білдіреміз. Қымбатты көрермен, бізге хабарласыңыздар. Біздің бүгінгі тақырымыз байлық па, махаббат па деп аталады. Жалпы жаңағы хабарласқан көрерменіміздің жаңағы пікіріне барлығы ашуланып кеткен сияқты. Жалпы айтыңыздар, екеулеріңізге ортақ сұрақ, қазіргі заманда жаңағы махаббаттың орнын байлық басып кеткен жоқ па? Қазіргі заманның ағымына қарай солай болып тұр ғой. Мына жаңа бірінші хабарласқан көрерменнің сөзінен ақ білуге болады ғой. Ол осы көрермендердің ішіндегі жас, ең жас кісі болды ғой хабарласқан. Мүмкін ол қыздың да кінәсі жоқ шығар, жаңағыдай заман талабына сай. Әрине, бәріне бірдей топырақ шашуға болмайды. Сол себепті мен ойлаймын, махаббатты қалай дұрыс дәріптеп келешек ұрпаққа біз қалай үлгі ретінде көрсететін жаңағыдай жақсы бағдарламаларды көбірек ұсынған дұрыс шығар деп ойлаймын. Отбасының жаңағы қандай бірлікте болу керек, әйел адамның орны, ер адамның орнын айқын жаңағындай кімнің рөлі қандай екенін дұрыстап анықтап алуымыз керек. Ер адамды төрге де сүйрейтін, көрге де сүйрейтін әйел адам дейді ғой. Отбасының берекесін, бірлігін ұстайтын әйел адам ғой. Оның жаңағы тапқан тиын тебеніне дейін әкелген ер адамның, әйел адам оған қанағат етіп берекелі ұстап отырса, ол одан сайын еселене беретіні анық қой. Өзімнің басымнан да солай өтті, барлығына да солай болады деп жаңағындай дәріптеп басқаларға да айтар едім деп ойлаймын. Азамат мырза, жаңағы айтып жатыр ғой, көре осындай жаңағы қызымыздың пікірін болмау үшін не істеуіміз керек? Енді отан отбасынан басталады дейді, жаңағы отбасындағы тәрбие дұрыс болу керек сияқты. Мысалы, сіз де айтып отырсыз, иә, жағдайын жасап алу керек дейсіз. Жаңағы біздің хабарласқан көрерменімізбен пікіріңіз бір жерден шығып отқан сияқты, сіз қалай ойлайсыз? Жаңағы ең алғаш жалпы енді мен жағдайын жасап алғанда енді бір жағдайын жасап бір байып кету емес, бір миллионер болды. Жалпы өзіне енді үйленгеннен кейін ең бірінші жаңағы баспана ғой. Қазір көп жастардың, үйленіп жатқан жастардың ең бірінші проблемасы баспана. Сондықтан сол баспаналы болып, көлігі болмаса да бірінші үйін жөндеп алған дұрыс. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Аха, мына сұрасу несіне мен де бір ойды айтайын деп едім. Жақсы, тыңдап отырмыз. Алдыңа айтқан қыз баланың мен байлығымызға ақшасы барға елім деген, сол бала өз әке шешесі қайдан шықты екен, қандай әке шешесі бай болды екен, соны білгім келеді де мен. Соны ойлап тұрмын ғой кішкене. Сіздің пікіріңізше қалай? Жалпы махаббат, байлық? Махаббат болады. Бала сүйіп, ана болды, ойлау керек. Бүгін өзі шетінен дүниеде байлық та келеді. Аха. Көрермен, сіздің есіміңіз қалай? Мен Ақтаудан тоқтарқан болам. Аха. Жалпы айтыңызшы, қазір бәріміз махаббат, махаббат дейміз, алайда бәріміз байлықты таңдаймыз ғой. Сіздің пікіріңіз? Мен біздің тұсымызда біз қолдықтасып үйлендік қой. Сонда енді жақсы кезімде алғашында бізге бір оқтау жасап екен, ой біз қандай жақсы күйеуге тиілік, оқтау жасап екен, кәпір жасап екен деп мақтанатынбыз. Міне құдайға тәуба 45 жыл болды, бала шағамыз бар, немерелеріміз бар. Сол сияқты міне қазір жастар да солай үйленсе махаббат та болады, барлығы болады, немере де шөбере де сүйеді. Менің ойым солай. Жаңағы қызға ашуланып отырып, мен байлыққа тиемін, ақшасы барға тиемін дегенге. Рахмет көрермен. Рахмет көрермен хабарласқаныңызға. Ардақты ағайын, біз осы көрерменнің пікірімен хабарымызды аяқтаймыз. Бүгін студиямызға келгендеріңіз үшін алғыс айтамын. Аман сау болыңыздар.